24 мамыр Қарағанды мектептерінің 2000-ға жуық түлегі үшін соңғы қоңырау соғылды. Бүгін шаһарымыздың тәуелсіздік алаңында орта білім шаңырағын бітіруші түлектер қалалық салтанатты шараға қатысты. Биылғы оқу жылында Қарағанды қаласы бойынша 44 түлек алтын белгіге үміткер болса, 46 оқушы үздік аттестаттарын қорғайтын болады. Бүгін шаһарымыздың тәуелсіздік алаңына жиналған жұрттың санында есеп жоқ. Бар жақсысын киіп келген биылғы жылдың түлектері алаң көркін одан сайын көркейте түсті. Жалпы қалалық салтанатты соңғы қоңырау биыл жылдағыдан бір күнге ерте өткізілді. Себебі мамырдың 25-і күні әрбір түлек өз қара шаңырақтарында өтетін салтанатты шараға қатысады. Жиында алғашқы болып сөз алған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров түлектерді төл мерекелермен құттықтап, алдағы сынақтарға сәттілік тіледі. Бүгінгі түлектер мектепті еліміз үшін маңызды жыл. Қазақстан Республикасы рәміздерінің 25 жылдығы мерейтойы қарсаңында мектеп бітіріп жатыр. Бұл игіліктің нышаны, өздеріне жүктелген үміттерді ақтайды деген сеніміміз мол. Еліміздің ұлы болашағы, оның егемендігін нығайту өскелең ұрпақ бүгінгі түлектердің қолында. Мерекелік шара барысында 2016-2017 оқу жылындағы халықаралық олимпиадалар мен спорт сайыстарының үздіктері де марапатталды. Солардың бірі Аслан Олжабаев. 68 мектептің 11-ші сынып оқушысы Аслан алтын белгіге үміткерлердің бірі. 11 жыл бойы үздік көрсеткіш көрсетіп келген жас түлек бірнеше халықаралық білім байқауларының жеңімпазы атанып үлгеріпті. Жоғары толғаныста тұрмын. Бүгін қимастық сезімін сезініп тұрмын. Себебі 11 жыл бойы білім нәрімен, өнерімен сусындатқан ұстаздарымызбен қоштасу ол әрине қиын, алайда өмір деген үлкен мектепке қадам басу үшін осыған да төзуге тура келеді екен. Мен нөмір 68 мектептің қабырғасында жүріп, көптеген жетістіктерге жеттім. Облыстық, қалалық, республикалық жеңістерге де болдым. Мектепті бітіргелі отырған жасөспірімдер үшін соңғы қоңырау жаңа өмірдің бастауы деуге болады. Балашақтан болашаққа қадам басқан түлектердің бірі қуанып жүрсе, бірі мектебін қимай көздеріне жас алып жатты. Бүгін керемет сезімдемін. Алғаш рет 11-ші сынып бітіргеніме өте қуаныштымын. Екінші үй болған 54-ші мектепке мың алғысымды білдіремін. Ұстаздарыма және де достарыма барлығына алғыс білдіргім келеді. Осы жылғы ұбыты бәріне сәттілік тілеймін. Болашақта мен елге белгілі архитектор атанғым келеді. Жалпы осы Қарағандының қала ретіндегі дәрежесін көтеріп, жаңағы бейгілі ғимараттар, зәулім үйлер салуға өзім атсалысқым келеді. Және де осы Қарағандының атағын шығарып, Қазақстанның атағын шығарып жүре бергім келеді. Салтанатты жиынның тағы бір жауапты сәті түлектердің ант беру рәсімі. Көкіректерін қуаныш кернеген мереке иелері сан жылғы ұлт құндылықтары мен дәстүрін сақтауға, еліміздің дамуына атсалысуға ант берді. Рәсімнен соң көптен күткен соңғы қоңыраудың даусы да естілді. Биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша 7000-нан астам түлек мектеп партасымен қоштасады. Мереке күндерінен соң оларды салмағы басым жауапты сынақ күтер. Айта кетейік, 2017 жылғы түлектерге ұсынылған бірыңғай тестілеудің форматы да жаңартылған болатын.